Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге да Супер. Және де, достар, бүгінгі видеода біз, короче, не болатын болады, каналға көп видео шықпаған үшін біз, достар, конкурс деп тұрамыз. Өйткені біз бүгінгі конкурста, достар, каналға көп видео шықпаған үшін біз енді конкурс деп тұрмыз. Бұл конкурсқа, достар, сіздер қатысып және ұтсаңыздар болады. Бұл конкурстың несі, өзінің срогы болады. Олар осы айдың 20-сына шейін, январьдың 20-сына шейін болады. Ал оғанға дейін сендер не істей алмасаңдар, не, оның шарты, достар, болады. Достар, оның шарты 2000, ой, 1500 подписчикқа жеткізу. Достар, біздің каналымыз 1500 подписчикқа жетсе, 20-сына шейін сразу мен сендерге сол ненің жауабын айтамын. Достар, бұл жерде не ойнатамыз? Достар, бұл жерде ақшалай сыйлықтар. Достар, бірінші орынға 2000 теңге, екінші орынға 1000 теңге, үшінші орынға 500 теңге. Достар, не, екінші орынға не дедім, достар? Екінші орынға 1000 теңге, бірінші орынға 3000 теңге, үшінші орынға 500 теңге. Иә, достар, соған сіздер қатысып және ұтып алсаңыздар болады. Достар, ол үшін, достар, менің каналыма тіркеліп және де лайкты басып осы видеоға и не, осы комментарийға киви кошелек және или единица салатын номерлеріңізді жазасыздар да, мен қатысамын деп, и және топовый бір комментарий жазу керек. Достар, бұл енді 20-сына шейін бұл болмаса, достар, өйтіп болмаса, мен сіздерге не істей алмаймын. Өйткені не болады, сол конкурсқа орай біз не істейтін боламыз? 1500 подписчикқа жету керекпіз, достар, 20-сына шейін. Ендеше, достар, осы каналға тіркеліп және де лайкты басып және каналға тіркелу. А, достар, ұмытып кетіппін ғой, осы және спонсорларға тіркелу керексіңдер. Ол спонсорларға тіркеліп және лайкты басыңыздар. Өйткені, достар, сіздер спонсорларға тіркелмесеңіздер, сіздер ұта алмай қаласыздар. Достар, сол спонсорларға тіркелесіздер, осы видеоның описаниясында болады. Сол жерге тіркеліп және де лайкты басыңыздар. Өйткені, достар, ол жерде тіркелесіздер и осы менің каналыма тіркеліп, 1500 подписчик жасауың керексіңдер. Достар, мен 1500 подписчик болғанда, сразу сендерге ойнататын боламын. Қазір бізде 1130 подписчик, достар, және оны көтеріп тастайық. Ендеше, достар, сіздермен болған Супер. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Конкурстың жауабын қашан айтатынымызды 1500 подписчик болғанда айтамыз. Ендеше, давайте, сау болыңыздар. Достар, сіздерге мен бірдеңке айтуды ұмытып кетіппін. Достар, осы видеоға 50 лайкты жинап тастасаңыздар, келесі видео шығатын болады. Достар, және де каналға тіркеліп, лайкты басыңыздар. И бұл жерде, достар, Free Fire'ды біз, достар, 50 лайктан соң шығатын болады. Достар, біз видеоны түсіре беретін боламыз. Және де бұл конкурсқа қатысыңыздар. Достар, бұл конкурс енді өте жанды болайын деп тұр. Сол үшін, достар, бұл конкурсқа қатысып, осы ұтуларыңызға тілектеспін. Және, достар, осы Free Fire'да түрлі түрлі обновлениядан соң нелер шықты, режимдер, түрлі түрлі режимдер шықты. Және де сіздер осы видеоға 50 лайкты смело жинасаңыздар, келесі видеода, достар, мен сендерге жаңадан қандай режимдерді ойнайтынымызды бәрін айтатын боламын. Достар, ендеше, достар, давайте, келесі кездескенше сау болыңыздар. 50 лайктан соң жолығатын боламыз. Және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, конкурсқа қатысыңыздар. Ендеше, давайте.